Қазақстан бойынша ең батыр анасы көп қаяул білесіз бе? Ол оңтүстік Қазақстан облысы Бәйдібек ауданында орналасқан Боралдай елді мекені. Бұл елде 48 батыр ана, 185 алтын алқа иегері және 242 күміс алқа иегері тұрады. Демек берекелі шаңырақ бағдарламасы берекелі ауылда қонақта болады. Ассаламу алейкум, арнамызға уақтарыңыз ағай. Қостыра тауынан дарбаза бастауына дейінгі аралықты жайлап жатқан Боралдай елді мекені. Жоғарғы Боралдай, Амансай, Тайманов, Сарбұлақ сынды ауылдардан құралған округ. 11700-дей тұрғыны бар, басым көпшілігі егін мал шаруашылығымен айналысады. Өздеріңіз біліп отырғандай, бүгін біз бір емес, бірнеше отбасымен танысатын боламыз. Соның бірі батыр ана, 10 баланың анасы Ашрафи Сәрвар апамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассаламу алейкум. Алейкум салам. Қалайсыз аға? Хош келдіңіз. Хош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Қалайсыз аға? Шүкір Аллаға. Келіңіз. Сәрвар апамыз үйде ме? Үйде. Біз асыларынадан келдік. Қолын алайық апамыздың. О, амансыз апа. Амансыз, қалайсыз? Рахмет, жақсы. Бәрекелді. Мына асыларына телеарнасынан келіп отырмыз. Сіздің үйіңізге мынау сыйлығымыз. Қабыл алыңыз, Құдай қаласа. Рахмет, рахмет. Көптесіңіз. Жағдайларыңыз қалай, аман сен бе? Жағдайымыз жаман емес, жан. Денсаулығыңыз қалай? Ішеріңіз ауырып сырқамай ма, әйтеуір бәрі жақсы ма? Жақсы. Қазақстанға қай жылы көшіп келдіңіздер апа? Қазақстанға әке шешеміз 32 жылы көшіп келген. Содан кейін енді осы жерде анам даяр көп істеген бірінің сиыр сауыншы болып. Содан кейін содан тұра бердік, 39 жыл әкеміз қайтыс болды. Әкеміз қайтыс болғаннан кейін енді анам да 5 баланы бағуға оңай емес қой, 5 бала бақты. 3 бала, 2 қыз. Сөйтіп өстік. Сонсын өсіп өніп енді өзімізде сауыншы болып, арбайда байтыр тұрдық қой. 51 жыл үйленіп, 52 жыл ғана Рахим деген баланы дүниеге келдіңіз. Соны арқалап келем, арқалап қайтам, осыны қыштарын жанына жинап, жалан анау машина жоқ қой, жаяу келем, жаяу қайтам, соны арқалап жүрдім. Ол шаңырақты өздеріңіз соқтыңыздар осында, иә? Өзіміз соқтық, өзіміз соқтық. 10 бала өсіріп қақтыңыз. 10 баланы өстірдік. Бәрекелді. Өзіміз соқтық. Қазір бала шағаларыңыз қайда? Бала шағаларымыз жаңа Рахим Арыста тұрады. Кәрім Шымкентте тұрады. Қадыр деген балам қайтыс болды. Пирус деген балам қайтыс болды. Сонда енді менде 4 қыз, 6 бала әйтеуір. Қанша немере көріп отырсыз? Немере қанша? 30 немере, 30 шөбере. Ай, бәрекелді, тамаша. Сондай. Көбейе беріңіз, Құдай қаласа. Бәрі шүкір Аллаға бар, бәрі де бар, балдар жақсы. Сөйтіп өмір сүрдік қой баламен де осы Қазақстанда жаман болған жоқпыз. Енді бай болды деселер де болады. Кедей болды деселер де болады, намыстанбаймыз оған енді. Құдайға шүкір, айналайын. Мына жерде көршілермен, кәдім көршілермен бауыр болып кеттіңіздер ме? Біз міне ауылдасымыз ғой, бірге салдық. Екеуміз де бірге салдық тамды. Шалдарымыз бар ғой енді. Әйтеуір солар да жәрдем беріп, біз де әйтеуір тапқанымызды сол осы тамға жұмсап, сөйтіп өстік, өндік, балаларды бақтық, шүкір Аллаға, оқыттық, шоқыттық, сөйтіп енді адам қылдық. Бәрі үйленіп кеткен, бәрі бала шағалы, күміс келінге де барыңдар. Біз келін дейміз ғой енді, апай дей болар енді. О кісі де көп балалы ма? 10 бала. Бәрекелді, тамаша. 10 баласы бар оның да. Онда сол күміс апамызға да кіріп шығайық, қолын алайық о кісіңде. Алла денсаулығыңызды берсін, ұзақ ғұмыр берсін. Қазір 86-дасыз ба? 86-дамын. Тамаша. Айналайын. Ұзақ жас берсін, жүз жасаңыз, Құдай қаласа. Бір-екі айдан өзі 90-ға баратын шығарым депті. Құдай қаласа.
рахмет сізге келіп, сыйлап, үлкен тұтып бізді келіп отырсыздар. Оған біз енді қуаныштымыз. Я Раббі, Я Раббі, Я Раббі, Я Хай, Я Қайым. Я Зүлжалал Вәлікрам, Асталика Алғазым, Ене Тарзықны, Ризықы Халәлі Тайыба. Шүкір неғмет, езгі қажет, қайырлы бәрекет, халал рызықлар берсін Алла сізге. Әр уақытта жолыңыз ашық болып, табысыңыз мол болып, бала шағаңыз көп болып, солар көп демей, бағып, өстіріп, солардың рахатын, қызығын көріп, біз сияқты қарт болыңыз. Әмин Алла. Бәрекелді. Рахмет аға, дастарханларыңызға, дәмдеріңізге Алла разы болсын. Енді өзіңіздің қолыңызда ғой, апа? Иә, апа өзінің қолында. Осы жерде жаңағыдай біраз жыл болды. Тұрып атқанымызға сол өзім апаның қолыма алып, апа көрген қиыншылықтарды басқа көрмесін деп, біздің халқымыздың бәрі де көрмесін. Өйткені қазіргі заман не заман деген, рахат заман. Еңбек етсең, ерінбей қарын тояды, тіленбей дегендей. Еңбек еткен адамға жұмыс көп. Өзім де осы жерде егінмен айналсам, малмен айналсам, мақсары, бидай егеміз, арпа егеміз, мал асыраймыз. Өзім осы жерде аудан мәслихатының депутатымын. Тамаша, бәрекелді. Былтыр наурыз айында сайланып. Алла істеріңізге береке берсін. Шығып, рахмет сізге де. Келгендеріңізге рахмет. Жаңа апамыз айтып қойып еді, күміс апаның үйіне барыңдар. Күміс апаның үйі мына. Көршіміз тіреліп тұрған мына жерде. Бәрекелді, тамаша. Тату тәтті өмір сүреміз. Құдай қаласа, онда сол күміс апамды қолына алайық. Жүріңіздер. Міне, бұл ауылдың берекесі осында. Әр көршілердің бәрі көп балалы аналар, сол күміс апамыздың үйіне кіріп қолын алып шығайық. Ассалаумағалейкум. Уағалейкумассалам. Кіруге рұқсат па? Қалайсыз аға? Жақсы. Келіңдер. Біздің Асыларна деген телеарна бар. Соның ішінде берекелі шаңырақ бағдарламасымен келіп отырмыз. Осындай берекелі көп балалы отбасыларды аралап жүреміз. Осы жерде күміс деген апамыз тұрады дейді. Бар, бар, бар. Иә, осы жерде көп балалы анамыз. 10 жас, 10 бала шағасы бар. Шүкір Аллаға. Шүкір сол. Келсеңіздер. Қолына алайық апамыздың, иә. Шүкір енді. Амансыз апа? Қалайсыздар? Қалайсыз. Денсаулығыңыз бәрі жақсы ма? Бақуаттысыз ба? Бақуаттымыз. Бәрекелді. Алла разы болсын сіздерді жандарға, Құдай қаласа. Мынау Сәруар ападан естіп келдік. Мына жерде күміс деген келінім бар. 10 балалы дейді ғой сізді. Алла разы болсын, Құдай қаласа. Қалай ұл қыздарыңыз жақсы ма бәрі? Ұл қыздарым бәрі жақсы. Бір көшеде көп балалы көп ау дейме? Көп, көп балалы. 6 медал алғандар да бар. Бәрекелді. Мынау келдім өз алтын медал алды. Өзіңіздің де? Күміс медал алды. Алтын алқаға жетсін, Құдай қаласа. Енді ондай жастар көп енді. Бұрынғы бізді сияқты кәрілер енді азаптанды. Балаларымыздың бәрі қалады енді. Бәрекелді. Осы бала жалғыз, осы бала қалды. Қолыңызда осы жігіт. Осы бала. Келінім де жақсы, балам да жақсы, айтқанымды істейді. Мен айтқаныман жүреді, тұрады. Көкеміз өмірден өтті ма? Көкеміздің өмірден өткенде 10 жыл болды. Мына кісі ма? Мына кісі. Бәрекелді. Бұл менің әкем бұл. Әкеңіз ба? Әкем. Тамаша. Мен 2 жасымда армияға кеткен екен, 42 жыл. Мен 40 жыл туғам. Сол армиядан келмей қалды. Ең ақырғы соғысқа шығып баратымыз 45 жыл деді. Содан аман қалсақ келеміз, аман қалмасақ екі қызға қара деп шешемізге сөйткен. Қатшығызға. Сонан келмеді ғой. 47 жылы қара қаз келді. Сонан жоқ болды әкеміз. Енді өздеріңіз өсіп өндіңіздер, Аллаға шүкір. Әкем шешеміз өсіріп өндіріп күйеуге берді. Әкпеміз сол өзінің қасында мына Түкбас ауданының Жамбыл қалқозы бар ғой. Сол жерде туып өскенбіз. Қазір енді бала шағаларыңыз қалай енді, жақсы ма? Бала шағаларым бәрін оқыттық. Мына шалымда әкесі армияда жоқ болған. Енемді екі баласы бағып соған қалған.
Ек баласын үйлендірді. Ол келінімде 10 бала бар. Менде 10. Бәрі келді. Туа берді, үшін туа берді. Енеміз жалғыз болмасын деп. Сонманын көбейді қой енді қазір. Қалада балаларын бәр қызметті. Немере шөберелер қанша? Немерем 35. Ошар. Шөбере 5 болды. Рахмет үлкен апа. Құдай қаласа. Көбейе беріңіздер. Тағы бір келгенде 100 шақты шөбере жүрсін шұбырып. Иә. Сол бізде. Құдай қаласа мен сияқты шөбере немере көріңдер, жастарсыңдар ғой айналайын. Иә. Рахмет үлкен апа. Қара шаңырағының әр кірпішін өз қолдарымен қалап, 10 баланы қалай өсіргенін Күміс апамыздың әсерлі әңгімесінен тыңдадық. Бүгініне шүкір етіп, бұрынғысын көзіне жас алып, есіне түсірген анамызға Алла жар болсын деп, және бір елге елеулі батыр ана Әтіркүл әжейдің шаңырағына жол тарттық. Амансыздар апа. Қалайсыздар? Саламаттайын. Біздің асыл арна деген телеарнадан берекелі шаңырақ деген бағдарламамен отбасыңызға келіп тұрмыз апа. Мынау осында көп балалы Әтіркүл апамыз тұрады дегенді естіп, асыл арна ұжымының атынан сізге сыйлық ала келдік Құдай қаласа. Қош келдіңдер, үйге кіріңдер. Бәрекелді апа. Кір үйге айна. Кіріңдер. Алла нәсіп етіп сіздің де шаңырағыңызға келдік қой апа, Аллаға шүкір. Сіздің қанша болашағыңыз бар жалпы? Қазір 8. 8. 11 болды. 11 құрсақ көтердіңіз ба? 11 құрсақ көтердім. Қазір 8-і бар. Екі қыз бір балам шетінеді. Әйтеуір. Жұмыс қызмет жақсы істедік. Передовой болдым жағы. Шалымыз бір жер ертелеу кетіп қалды. 51 жасында бауыр ордан кетті. Енем 9 баламен, енемен 10 бала болып қалдым. Үш жерде осы қаратонда Құдайдың мысалы шүкір бәрін оқыттым. Жаңа Алматыда баяным не журналист факультетіне түсті. 5-6 жыл оқыды. Соныменен қазір Құдайға шүкір қызмет істеп жатыр. Журналын шығарды, кітабын шығарды. Ақын баян Бекетова. Бекетова баян. Ақын қызым ғой. 10 баланы өсіру қиын болған жоқ па сол замандарда? Сол замандарда жақсы уақыт екен. Жақсы қиналған жоқпын Құдайға шүкір. Оқыттым, баламда жаңа диплом, спорт диплом 5 жыл оқыды. Одан жаңа өлеңін айтты, содан сондай бүкіт. Одан кейінгі жанарым мынау Белгөлде тұрады, ода мұғалім. Ода қазгудың мектепке жабыш, оның да екі қыз Құдайға шүкір бәрін оқытып жатыр. Одан кейінгі жанардан кейін тағы қызым мынау өзі сәл денсаулығы болмай қалды. 78 мынау кеше Шымкентке апарып несіне жатқыздық. Одан кейінгі жаңа Гүлмира деген қызым, ол Алматыда 5 қызым бар. Алматыда мына жақта мынау одан жаңағы одан кейінгі сол Гүлмирадан кейін қыз балам осы 80 жылғы 6 жылдан кейін көтеріп осы баламды Құдай берді. Осы 80 жылғы балам жаңа серігім деп отырмын ғой. Осы серік ұлыңыздың. Иә, серік ұлымды. Қолында мен айналайын. Құдайдың мысалы. Қызмет атқардым деп отырсыз. Не қызмет істедіңіз? Мен сауыншы болдым. Сауыншы болдым. Сөйтіп 45 жыл жұмыс істедім. Пенсияға да шықсам да істедім 12 жыл. Сол балалар үшін, мал үшін Құдайдың мысалы шүкір. Сөйтіп жеткіздім айналайын. Мен 80-ге отырмын қазір. Құдайға шүкір. Иә, Құдайға шүкір. Сізді облыстық депутат болған ғой. Облыстық депутат болдым ғой. 70-ші жылдан 75-ші жылға дейін. 5 жыл депутат болдым. Шалым Бешір аудандық депутат болдық. 20 немерем бар. 5 шөберем бар. 2 немере келінім бар. Сөйтіп айтсам қыздарыма деп байкемпір болдым. Сол бай болып отырмын. Байкемпір болдым. Сөйтіп. Қазір қолдағы серігіңізден қанша немере көріп отырсыз? Бұдан ба 3 қыз, 2 ұл, 5. Өзіңіз тәрбиелеп отырсыз? Мен өзім қорғап бүйтіп отырамын ғой. Көп балалы болудың қандай рахаты бар тағы? Құдайға шүкір соларды қуаттанып күштеніп отырамын. Көбейгенсің. Көбейгенсің. Ана бала шағаларым келеді, қоғадай жапырылып, бәрі үй толады. Бір жиналғанда үйге сыймай кетеді. Үйге сыймай кетеді. Атам, мына атам бәрі жаңағы сөйтіп атады айналайын. Құдайдың мысалы шүкір тоба деймін. Сөйтіп, иә. Енді мынау Боралдай ауылы өзі ең көп батыр анасы көп ауыл екен Қазақстанда.
біздің батыр аналардың қолын алайық деп жүрміз. Дұрыс, рахмет. Солай келдік осы ауылға. Енді бізге бір батаңызды берсеңіз, біз жол жүрсек, себебі тағы да баратын батыр аналарымыз бар. Балаларым, шырақтарым алтындай шапқылап жүре беріңдер, мына қызметтерің бұдан үлкейе берсін айналайын. Аман есен шапқылап жүре беріңдер, мына дастархан дәмін, тұзын жеп, ішіп кішкене сөйтіп жастарыңа жас қосылып, мына жаңа жыл құтты бола берсін. Бақытты болыңдар барлықтарыңа. Рахмет. Әтіркүл апамыз батырлық ұғымының бар тұсын қамтиды екен. 11 құрсақ көтерген, қиын қыстау заманда жалғыз өзі өсірген, өндірген, сонымен қатар ел тірлігіне араласып үлгерген. Сөзінен даналық, ісінен іскерлік көрінген осындай аналардың көп болуын тіледік. Өздеріңіз көріп отырған шаңғы ғана шаңырақтан талай мұғалімді, талай дәрігерді қанаттандырып шығарған Жанат анамызбен де таныс болайық. Арнамыздан алыстамаңыздар. Менің балалық шағым 6 жасар, 7 жасар кезімде соғыстың қайнаған кезі болатынды. Ұлы Отан соғысының басталған кезі. Сонан көрген қиындықтар енді шан тегіңіз. Жеңіске жету үшін бала шаға демей, кемпір шал демей еңбек еткен кезде өскенмін балалық шағым. 1955 жылы тұрмысқа шықтым. 19 жасымда. Содан ол кісі мектептің директоры болатын. Мен де сол ұстаздыққа баулыды, ұстаз болып істедім ол жерде. Содан барғаннан кейін жаңағы бірінші бала 56 жылы дүниеге келді. Содан кейін не керек? Аралары 2 жас, 2 жас болып 4 қыз, 3 жыл дүниеге келдірдік. Құдайға шүкір, барлығы да сауатты, білімді, жоғарғы білімді, барлығы да өз жұмысын істеп жатыр. Аллаға шүкір. Құдайға мың мәртебе тәуба, шүкіршілік деймін. Мен тарих пәнінен сабақ бердім. Отличник народное образование казахской ССР-мін. Алтын алқалы батыр анамын. Тыл ардагерімін. Еңбек ардагерімін. Ары қарай грамот сырамотын айта берсек өте көп. Соныменен қысқасы өте бақытты әжемін деп есептеймін. 25 немерем бар, 16 шөберем бар. Мұсылман кершілікпен намаз оқуға көштім. 5 вақыт намаз оқитын әжемін. Біздердің жағдайымызды біліп, қандай шаңырақ екен, ол шаңырақты біз көрсетсек екен, мақтанатын жері бар ма екен, жоқ дейтін жері бар ма екен деген оймен келген екесіңдер. Келгендеріңе рахмет, жолдарың болсын, істерің сәтті болсын, әрбір басқан қадамыңа Алла сәттілік берсін. Жарылқа бандыла пендесін, ошақтарыңның оты сөнбесін, бастарыңа еш қашан қайғы, қасірет, мұң, сәтсіздік төнбесін. Қайнасын күнде қазаның, көрмеңдер балам тірлік азабын, жұлдыздарың жанып жарқырап, бақытты болыңдар қарағым деп ата берейін сендерге. Рахмет. Ассаламу алейкум. Уағалейкум ассалам. Рұқсат па кіруге? Келіңіздер, келіңіздер. Қалайсыздар? Жақсы, Аллаға шүкір деп жүрміз. Алтын алқаның иегері Керім бала деген апамыз тұрады. Үшіде тұрады, үшіде тұрады. Бұл кісімен жолыға аламыз ба? Болады. Асларына телеарнасынан келіп едік. Иә, естік, үшіде жүргендеріңізді, келіңіздер. Иә, бәрекет. Ақырыңыздар. Мағжан. Күле бір, күле бір. Бұна біздің апамыз. О, апа, амансыздар. Қалайсыз, апа? Жақсы, жағдайыңыз жақсы ма? Рахмет. Денсаулығыңыз, бақуаттысыз ба бәріңіз? Отыр балам. Рахмет. Біз мынау Асларына деген телеарна бар. Сол Асларына телеарнасында берекелі шаңырақ деген бағдарламамен келіп отырмыз шаңырақтарыңызға. Осы Боралда елді мекені батыр анасы көп ауыл екен. Сол батыр аналарды алып, сол кіріп жағдайларын сұрап, баталарын алып шығып жатырмыз. Өзіңіз қалайсыз, апа? Жақсы. Қанша бала шағыңыз бар, апа? Құдай берген 7 балам бар. Оның екеуі егіз. Бәрекелді.
барлығы қазір ер жетіп, тұрмыс құрып, оқуларын бітіріп, жоғарғы білім алып, құдайға шүкір, еліміздің әр жерінде қызмет етіп жатыр. Немере шөберелеріңіз бар шығар? Немерем 12. Шөберем 4. Құдайға шүкір. Құдай берген. Жақсы бәрі. Атамыз қайда? Атамыз, аталарымыз осыдан 5 жыл бұрын қайтыс болды. Қайырлы болсын. Негізі өзім мұны қарағандылықпын. Сол көкелеріңіз мен бас қосып осында келдік қазір. Қанша жыл болды? 50 жылдай болып қалды ғой. Өзім қазір 81-демін. Қазір енді ұлыңыздың қолындасыз ба? Қазір ұлымды қойым. Сол 6 қыздың ортасында бір балам бар. Ол да мені жолымды қуып мұғалім мектепте. Демек бір ол 6 қызыңыз бар ғой, ә? 6 қызым аман есен. Ал енді тағы бір қызым ол фармацевтті бітірді болды. Келінімді мамандығы орыс тілінен сабақ береді, ол да педагог. Сөйтіп бала шағалардың ортасында мінекей Құдай берген 81 жасқа келдік. Аман есен. Келінім өзімді оқытқан оқушым еді. Қазір менің әрі дәргерім, әрі күтушім есебінде намазының суына дейін дайындап береді. Әй, бәрі келді. Ризамын оларға. Дұрыс оқытыпсыз ғой онда. Өзіңізге жақсы қарап жатса, тәрбиесі дұрыс болған деген сөз. Жақсы келін ененің топырағынан дей ма? Бәрі келді. Енді тағы не армандайсыз осы үйде жатқан кезде? Осы балаларым аман болса деймін. Дендері сау болса. Әйтеуір өзім еңбек еткен сияқты бұларды адал еңбек етіп, осы еліміздің бір кірпішін қалаушылардың бірі болып жүрсе деп армандайын. Қайта қандай ақыл айтасыз кейде? Ақыл айтқанда осы біреудің ала жібін аттама дейміз қой қазақтың сөзі. Сол кішкентай немерелерімізден бастап соған тәрбиелегіміз, әкесі де соған тәрбиелейтін. Адал еңбек етті. Қазір жаман емес, барлығы істеп жүрген жерлерінде абыройлы, рахметін, елдің рахметін алып жүрген балалар. Аллаға шүкір, енді осы күнімізге тәубе дейміз апа. Аман болыңыздар, немерелеріңіз аман болсын. Енді бүгін өз ерекше күн болып отыр, осы Боралда еліне келіп, кілең батыр аналардың батасын алып жатырмыз. Сізде бір бата беріңіз, біз енді жолға аттанайық. Ал енді еңбекте абыройлы болыңдар. Осы біздің еңбек еткен, біздің ісімізді жалғастырушы сендерсіңдер. Мынау еліміздің басқарып отырған Назарбаев кімге, елімізге алғысымыз көп. Сол бейбітшілікті сақтап отыр. Еліміз таныш, заманымыз жайлы. Сонан кейін мінекей халық өсіп өркендеп, бұрынғыдан әлдеқайда жақсы көрініп жатыр. Байқасаңыз көшедегі елдердің барлығының тұрмысы жақсы. Сендерде сол адал еңбек етіп, балалы шағалы өсе беріңдер. Рахмет апа. Рахмет. Ал, жақсы аға, сау болыңыздар Құдай қаласа. Апамызға жақсылап қараңыздар. Жолдарыңыз болсын. Рахмет сізге, дәмсіздеріңізге. Ал, міне, берекелі шаңырақтың берекелі ауылымен сәні кірді. Батыр аналарымыз көбейсін, Қазақтың әр шаңырағы дәл осындай берекелі болсын. Отбасымыз аман, отауымыз биік, отанымыз тыныш болғай.